Түркістан облысында мақта теру науқаны жалғасып жатыр. Биыл өңір диқандары 106400 гектар жерге ақалтын еккен. Одан 300 мың тоннадан астам өнім алмақ. Қазір орылған өнім тракторға тиеліп, мақта қабылдау пункттеріне жеткізілуде. Ал жеткізілген шикізат қалай өңделеді? Сауалға жауап табу үшін арнайы Сауран ауданындағы мақта өңдеу цехтерінің біріне бардым. Бұл жүк көлігіне тиелген ағылпа таразыға тартылады, лабораториялық тексерістен өтеді. Саурандық шаруалар көбіне мақтаның Сұлтан, Тұран сорттарын егеді. Себебі ағалтының бұл тұқымы Сауран ауданына жақсы жерсінеді. Орталыққа келген шикізат қорға жиналады. Күн сайын оның 50 тоннасы өңделіп отырады. Ал бұл істі мұндағы 50 маман игеріп отыр. Мақтаны қауашақтан ажыратқаннан кейін, мақта таза мақтаны джин деген аппаратқа келеді. Бұл джиннің қызметі мақтаны шитінен ажыратады. Бұны сағатына 2 тонна мақтаны мақтадан шитін ажырататын аппарат бұл. Мақтадан шыққан шитті май зауыттар жібереміз. Сұраныс жақсы. Ауданда мақта жинау маусымы 42 айының соңынан басталған. Мекеме 82 шаруа қожалығымен келісім шарт жасасты. Олардан 650 гектар жерге егілген 1500 тонна өнім алды. Орталық әлі 350 гектар аймақтың ақ алтынын жинап алуды көздеп отыр. Дегенмен биыл мақтаның көлемі аз. Оған дер нәсілдердің көбеюі себеп. Дер нәсілдер дейді ғой. Бұрын сонда ондай көлемде түспеген құрт түсті. Мақта алқаптарының қазіргі таңда есептеп отырмыз, 8-10 центнерін құрт жеп қойды. Сауран ауданы мен Ордабасы ауданы бойынша екі ауданда 18 мың гектар мақта егілді. 10 центнерде мақта жегілген кезде 18 мың тонна. Мақтаның бағасы 240-250 теңге болған кезде 3,5-4 миллиард теңге шаруаның қалтасынан қағылды деген сөз де бұл. Жандос Пралиев мұндай мәселелер тағы қайталанбауы үшін шаруалар бірлесіп жұмыс істеу керек деп отыр. Себебі мақта алқабын дәрілесе зиянкестер химиялық қоспадан қашып, келесі алқапқа көшеді. Зиянды жәндіктердің қозғалысы осылай жалғаса береді, салдарынан дер нәсілдер толық өлмейді, ол өнімділікті азайтады. Нұрдәулет Сызақ, Рамазан Оспан, Медет Пірәлі, Түркістан 24.